Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біз бүгін біздің қонақтарымызбен кезекті сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша және арттыру бойынша подкасттарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің қонағымыз ол Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды ұлттық зерттеу университеті заң факультетінің мемлекет және құқық теориясы мен тарихы кафедрасының аға оқытушысы, заң ғылымдарының магистрі Серікбаева Сәуле Серікбаевна ханым. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Біз бүгін енді ғылым өкілінің маманынан әртүрлі сұхбат аламыз, ой білеміз, және де біздің бүгінгі подкастымыздың негізгі мақсаты ол сыбайлас жемқорлықты кішкене ғылыми тұрғыдан қарастыру. Біз бұған дейін әртүрлі эксперттік тараптан қарастырдық, журналистикалық тараптан қарастырдық, идеологиялық тараптардан қарастырдық. Енді кішкене ғылыми жаққа мән берсек деген оймен Сәуле ханым, сізге бір талай сұрақтар қойсақ. Бірінші негізгі сұрақ, көп адамдарды мазалап, біз жалпы осы жоба бойынша Теміртау қаласы тұрғындарының арасында біраз мұғалімдермен, дәрігерлермен, мемлекеттік қызметкер жастармен көптеген ақпараттық кездесулер өткіземіз. Сол кезде негізгі біз еститін сұрақ, және ол ашығына келсек өзімізге де қызықты, сыбайлас жемқорларды жаңалықтарға қарасақ, әлеуметтік желілерге қарасақ, көп деп ұстап жатыр. Әлем бойынша болсын, Қазақстан дәрежесі бойынша болсын. Және Қазақстан Республикасы соңғы 10 жылда біраз жоғары дәрежеге көтерілді. Сыбайлас жемқорлықпен күресу бойынша, Transparency International рейтингісіне қарайтын болсақ. Енді осы тараптан премьер-министрден бастап әкім орынбасарлар бүкіл талай ұстап жатыр. Дегенмен неге халық маңызды емес, үкімет тарапы болсын, бизнес тарапы болсын, маңызды емес, неге халық бәрібір сыбайлас жемқорлықпен айналысады? Енді сұрағыңыз орынды деп ойлаймын. Қазір бұл әлемдік деңгейдегі індет деп айтуға болады. Халықтың ішіне етіне сіңіп кеткен індеттің бірі болып табылады. Қазіргі кеселдің әрбір аурудың емі болады дейді, бірақ осы сыбайлас жемқорлықтың емін таппай жатырмыз деген сияқты әңгіме айтуға болады. Бірақ оның да ем бар, бірақ кез келген адамдар өмір сүретін қоғамда келеңсіз жағдай, індет бұндай болып тұрады. Ол мүлдем жойылып кету деген мүмкін емес. Адам өмір сүрген ортада мұндай жағдайлар жиі кездеседі. Бірақ дегенмен оның көрсеткішін азайтуға болады. Енді қазіргі жаңа өзіңіз айтып кеткен мынау біздің әлемдік деңгейдегі сарапшыларымыз, интернешнлдар, олардың айтуы бойынша өте аз мемлекет Дания халқы деп айтады. Дания мемлекеті дейді, мысалы 90% көрсетеді дейді. Бірақ ол қандай керемет болса да, олар әлі де болса 10% бар деген сөз ғой. Соған байланысты айтамыз. Ал енді бұны ғылыми тұрғыда осы сыбайлас жемқорлықтың түп тамыры қайда деген сөзге келетін болсақ, бұл негізі тәрбиеде. Адам өмірінде 3 түрлі тәрбиеден өтеді. Біріншісі бала кез. Бұл отбасындағы тәрбие деп аталады. Екіншісі жасөспірім кез. Бұл мектептегі тәрбие мен білімнің ұштасу кезеңі деп аталады. Үшіншісі, бұл жастардың жоғарғы оқу орнына немесе еңбекке араласу кезінде басталатын қоғаммен араласу кезіндегі тәрбиесі болып табылады. Жалпы өздеріңізге белгілі атақты данышпандарымыз айтпақшы, тәрбиесіз берген білім адамзаттың қас жауы дейді. Осы сөз сыбайлас жемқорлыққа байланысты айтылған мақұл сөз деп айтуға болады. Неге? Өйткені қараңыз, тәрбиесіз берген білімнің арқасында сыбайлас жемқорлық пайда болды десек, қиналмаймыз. Өйткені бұл сыбайлас жемқорлық деген жалпы білімді адамдардың жасайтын қылмысы деп түсіну керек. Егер осыны бұл жағынан қарайтын болсаңыз, біздің кейбір белестер кезінде қалыс қалып кеткен тәрбиеміз жатыр. Сонау тоқырау замандарында адам тек өмірін сақтап қалса, өмір сүрсем, аман қалсам деген болды. Одан кейінгі экономикалық тоқырау заманы бұл біздің кеңес үкіметінің құлап тәуелсіздік алған кездеріміз. Бұл кезде де біз тәрбиені сырып қойдық. Тек қана экономиканы қалай жөндеу керек, экономиканы қалай алға бастыру керек, кім немен айналысып жатыр, онда шаруамыз болмады. Міне осының кесірінен бізге бұл індет әбден тереңдеп сіңіп алды. Енді онымен күрес кезіндегі мәселеде қазіргі уақытта осы мәдениетті дамыту, сыбайлас жемқорлыққа қарсы адамның сыбайлас жемқорлыққа қарсы төзбеушілік идеясын ояту, оған қарсы тұру деген нәрсені қолға алдық. Бұл ғылыми тұрғыдағы тұжырымдама.
Кез келген қылмысты біз осы тұжырымдамалардың негізінде бақылаймыз, ашамыз, оны жария етеміз. Ал сыбайлас жемқорлықты ашудың өзі өте қиын. Ол үшін білімді, өйткені бұл білімділердің, саналы адамның, санасыз немесе қарапайым адам бұл қылмысты жасай алмайды. Бұл тәртіп бұзушылықты өмірге келтіре де алмайды. Сондықтан да тәрбиесіз берген білімнің арқасында бүгінгі күнде біз осыны кешіп отырмыз, осы жағдайды. Бірақ биылғы 2025 жылға біздің әлем бойынша деңгейімізді қарайтын болсақ, әжептәуір үлкен қатарға қосылдық деп айтуға болады. Әрине бұл мақтаныш емес, дегенмен де бұнымен де көңіл жұбатуға болады дейді. 40% дейді. 40% деген бұл 180 елдің ішінде 88 орынға келіп тіреліп отырмыз дейді. Естеріңізде болса, 2013 жылдарға дейін біз 121-120 орындардан асқан жоқпыз. Қазір мысалы осы орынға келдік. Ол орынға келу дегенде бұны қалай есептеді деген сияқты сарапшылардың әңгімесі болады ғой. Бұл біріншіден халықтың ішінде ұстаздар да, ғалымдар да, жалпы мемлекеттік қызметкерлердің арасында мәдениет саясатын, тәрбие жұмыстарымен айналысуды қолға алды. Біздің университетіміздің студенттердің ішінде қана емес, сонымен қатар студенттерімізбен бірге тәжірибе жұмыстарына шығып тұрамыз. Бұл мемлекеттік қызмет саласындағыларда лекция оқып, олармен бірге танымдық дискуссиялар жүргіземіз. Осының арқасында көптеген жұмыстар қолға алынуда. Жалпы, егер сіз осы сыбайлас жемқорлықтың табиғаты неде десек, бұл мәдениетте жатыр. Мәдениетімізден алыстап кеткен кезеңдер сыбайлас жемқорлықтың жаңағы күрделі түрде енуіне жол берілді. Міне соның арқасында енді онымен кез келген, мысалы айтайық, ауруды жеңу үшін онымен күрес керек. Айтады дейді, мынау бір адамдар бар, ауырайын деп тұрмын деп барады дейді дәрігерге. Бір адамдар ауырып тұрмын деп барады дейді. Ауырмау үшін не істеуім керек деп баратын адамдар қатары бар дейді. Сыбайлас жемқорлық дәл осы сияқты. Қалай оны емдеу керек? Немесе оның емін қайдан табу керек? Біз қатаң жаза қолданып тоқтатуымызға да болады. Бірақ қазір біз құқықтық мемлекет десек, адамның құқығы мен өмірі мемлекеттің құндылығы. Ондай болса, адамның өмірі мемлекет қимау керек дейді. Адамның өміріне мемлекет жауапты болмау керек дейді. Адам өмірі ол құндылық дейді. Адам өмірін Алла берсе, біз соны сыйлауымыз керек дейді. Ал соған байланысты дейді, біз өлім жазасын алып тастадық қазіргі уақытта. Бұл да бізге сыбайлас жемқорлыққа орын беруге мүмкіндіктер туғызды. Ал екінші, жаңа бірінші тәрбиенің арқасы дедік, тәрбиенің артта қалуы дедік, мәдениеттің төмендеуі дедік. Екінші, біле тұра жасайтындар, бұлар тәрбиеден де, білімнен де алшақтап қалғандар. Өйткені адамдар рухани тәрбиемен, рухани біліммен, рухани жаңағы мәдениеттен материалдық мәдениетке өтіп кетті. Рухани мәдениетпен материалдық мәдениетті алға әкеп қойса, руханиді ұмытады, бірден материалдыққа жүгінеді. Өйткені олар ойлайды, мен бай болсам, мені адамдар сыйлайды дейді. Мен жетістікке жетсем, және менің байлығым көп болса, мен сыйлымын деген ұғымды білдіреді. Ол да тәрбиенің жетіспегендігі. Қазір қараңызшы, үйдегі балаға ата-ана не деп тәрбие береді? Сен сабағыңды оқып қойсаң, мен саған жақсы шоколад әперем дейді. Бұл сауда, бұл сыбайлас жемқорлыққа апаратын бірінші тәй-тәй қадамы десіп айтсақ болады. Осы күні ата-ана баласымен 3 сағат, күнне 3 сағат қана, басқаны сұрамаймыз, 3 сағат қана әңгіме айтқысы келмейді. Онда біз отбасындағы тәрбие не болып жатыр деп сұрақ қойыңызшы. Өйткені ата-анасы таңнан кешке дейін жұмыста жүреді.
ол баласын бағу керек, отбасын асырау. Бірақ сен отбасыңа жететін жағдай бар ғой. Бірақ біз оған қарамаймыз. Неге? Өйткені біз материалдық дүниеге өте құштармыз. Біз ауыстырып алғанбыз мәдениет пен тәрбиені. Ал кезінде тарихты айта бермейік. Міне бүгінгі баланың уақыты бүгінгі. Менің өткен шағым, менің уақытым, сіздің өткен уақытыңыз, сіздің уақытыңыз. Кейде атана, менің кезімде менің әкем бүйткен еді, менің шешем сөйткен еді дейді. Бұл дұрыс емес. Айтамыз, әр уақыттың, кезеңнің өз балалары бар. Біз мынау 90-шы жылдардан былай қарай туған балаларды мыңжылдықтар дейміз. Мыңжылдықтардың психологиясы нашар оған дейінгілерге қарағанда. Өйткені мыңжылдықтардың психологиясы тұрақсыздықтымен арқылы көрініп отырады. Ал тұрақсыздық бізді қайда апарады? Жаңағындай індетке апарады, заң бұзушылыққа апарады. Ол қанағатсыздық, сосын сабырлық дегенді ұмыттырады. Соның арқасында біз сондайға барамыз. Енді сұрақ. Сәуле ханым, сіз жаңа айттыңыз тәрбие, иә? Демек, біз қазір біраз превенциялық жұмыс жүріп жатыр үкімет тарапынан, біраз заң реформаланып жатыр. Бұл темаға әлі келеміз. Енді сұрақ. Енді сіз оған альтернатива ретінде отбасы институтын дамыту керек деп отырсыз, түсінгенім бойынша, иә? Да. Енді сұрақ. Қазіргі таңда бізде мемлекеттік статистикаға сенетін болсақ, шамамен орташа жалақы деңгейі 500 мың теңге. Енді сұрақ, 500 мың теңге ашығына келсек, ол бір отбасыға жеткіліксіз. Неге? Өйткені ашығына келсек, бір отбасылар бар, үйлері жоқ, олар жалдайды. Ал Қазақстанда келген орташа деңгейдегі жақсы пәтер ол 250 мың теңге шамасында тұрады. Азық-түлік бар, балаға арналған уақыттар бар, киім бар, ойыншықтар бар. Және ашығына келсек, мен ең жек көретін темам той-домалақтар жақсы көреді бізде, өкінішке орай, қазақ халқы. Үлкен әріппен өкінішке орай айтатын болсақ. Енді осы тарапта 500 мың теңге жетпейді. Мен айтушы едім, миллион теңгенің өзі үлкен сұрақ. Негізі жете ме, жетпей ме? Енді осы жерде сөзсіз баланы тәрбиелеу керек. Бірақ қазіргі нарықтық жағдайда баланы элементарно асыраудың өзі үлкен ауыртпалық болып жатыр деген өте көп сөз бар халық тарапынан. Осындай жерде біз қалай тығырықтан шыға аламыз? Отбасы институтын қалыпқа келтіру бойынша. Өйткені біраз азаматтар бар, 700-800 миллион, 1,5 миллион теңге таба алатындар жақсы. Бірақ біраз азаматтар 500 мың теңгеге жетпейді ғой табыстары. Бір отбасылық табысы 500 мың мен 700 мың арасында. Бірақ ол Қараған қаласының өзінде ашығына келсе қиын, ал Қазақстан деңгейде тіптен скептикалық тұрғыдан қарастыруға болады, жете ме, жетпей ме дегендей. Осы тарапта біз кәдімгі орысша айтқанда замкнутый круг. Ана мен әке шешесі асыраймын деп тұрады, бірақ та уақыты жоқ, өйткені сол баланы асырау керек. Тапқаннан кейін асырау дегендей ғой. Ал енді осы тығырықтан қалай шығуға болады? Өте маңызды сұрақ деп айтуға болады, өйткені бұның көп қырлы жауаптары бар. Бірінші, қанағат деген нәрсені ұмытпауымыз керек. Сіздер жаңа айтып жатсыздар, 500 мыңға дейін енді бір среднем деп айтасыз, орташа деп, 500 мың алу мүмкін, бірақ ол жетпейді дейміз. Қанағат тұтқан адамға 85 мың жалақы да жетеді. Бір кездерде депутаттың айтқанына халық үлкен мысқылмен әңгіме айтқан болатын. 85 мың жетеді дегеніне. Осыған байланысты ғана айтып кетейін, мен 500 мың, 400 мың, 200 мыңды айтпай ақ қояйын. Кейбіреулер сол 85 мыңды алмай отырғанда отбасы бар. Сол отбасынан шыққан баланың өзі де үлкен қызметтерге де жеткен кездері бар. Қазірдің өзінде ата-анасын бағу үшін жұмыс істеп, әрі оқып жүргендері де бар. Сондықтан да бұл отбасындағы мәселені шешу, отбасын ретке келтіру, немесе отбасындағы тәрбие мен отбасын алға шығарудың ең басты үлкен жолы, бірінші, адал ақша деген не екенін түсіндіру. Адал дүние деген не екенін түсіндіру. Сосын қанағатқа келу. Егер адам 85 мың теңге тауып, соны қанағат тұтса, ол соған жеткілікті болады. Сосын сіз сұрауыңыз мүмкін, қалай жетеді ол деп? Қазір бәрі сөйтіп айтып жатыр ғой деп. Өйткені адам көп ақша тапқан сайын, адамның сұранысы көбейеді. Адам қаншалық ақша тапса, соншалықты оның сұраны соған деңгейіне жетіп тұрады. Сіз айтқандай 500 мың жалақы таппайтын отбасы бар.
енді қарап отырсақ, қазіргі негізі орташа жалақы ол 250 мыңнан аспайды. 500 мың деген ол жай сөз. Қазіргі жаңағы жұмыс істеп жүрген әке-шешесі бірдей жұмыс істейтін үйлердің екі әкесі мен шешесінің жалақысын қосқанда 500 мың болуы мүмкін. Ал біреуінің тапқан табысы мысалы 250-ден аспайды. Осыған қанағат тұтып, жұрттан қалмай баласын бағып отырған отбасылар бар. Неге олардан біз үлгі алмасқа? Өйткені бізде қазір жаңада сөзімді айтып кеттім, материалдық игілікке өте қатты көңіл бөлеміз. Соның тағы бір жетпейтіннің нәрсенің бірі, біз қазақ халқы той-домалаққа құмармыз. Той-домалақта біз несие аламыз, жетпей жатса. Сөйтіп оны жабамыз. Бірақ сол несие алудың қажеттілігі бар ма деген тоқтауға тоқтамаймыз. Бір ғана мысал келтірейін. Екі достың біреуінің жағдайы өте жақсы, біреуінің жағдайы орташа. Жағдайы жақсы дос өзінің баласына үлкен той жасап берді. Сөйтіп отырғанда жағдайы орташа достың баласы үйленіп той жасақсы келді. Бірақ той жасар кезінде жаңағы жағдайы жақсы досы, сен не елден қаласың ба? Бір ғана балаңа той жасап беруге шаман келмей ма деген сияқты қитұрқы сөздер бұл адамның намысын жығады. Кез келген ер азамат болмасын, әйел азамат болмасын, намысқа өте берік. Қазақ халқының айтады ғой, жігітті намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді дейді. Міне осы намысшылдықтың шеті бізді кейде асыра сілтеуге апарады. Ал енді сосын айтайық, мынау мемлекеттік қызметшілердің көбісінде де бізге көрсететін үлгілері жоқ, өйткені тәрбиенің ақсаған жері деп айтуымызға болады. Неге? Бір айтайық, жаңағындай лауазым иесі қайтыс болып үйіне барғанда, оның танитын туған туысқан жағдай болмауы мүмкін. Ол жаңағы азын-аулақ соған жасаған батасы оның күлкісін келтіріп, тіпті оны мазақ қылады. Міне, адамдар арасындағы қарым-қатынастың ең басты мәні бір-біріне деген сыйластық болу керек. Қазір ағайынды екі жігіт, ағасы бай боп тұрып інісіне көмектеспейді, немесе інісі бай боп тұрып ағасын мазақ қылады. Қазақ кезінде не деді? Осы әлеуметтік мәселені шешуде қазақ қоғамындағы тарихқа үңілсеңіз, сауын, жұртшылық деген сияқты институттар өмір сүрді. Ол институтты ата-бабамыз не үшін әкелді? Мына жердегі сен малың бар, малын бағып, тамағыңды тауып отырғанда, сенің ағайының жоқшылыққа ұшырап отырғанда, сен тамақ жеуің ұят деген ұғымға келтіріп тірелді. Міне соның арқасында әлеуметтік мәселені қоғам осылай шешті. Егер ағайына көмектеспесе, мұндайдан жұрт теріс айналсын деген ата-бабамыз. Ал қазір біз ондай жағдайды ескермейміз. Оның себебі жаңағы өзіңіз айтқан отбасына қатысты мәселелерді ұмытқан. Ал қазір егер де біз отбасында осыны жиі айтатын болсақ, балаларымызбен күнде 3 сағат құр ғана оның жай пікірін тыңдасақ, бұның бәрі түзелер еді. Ата-ана түзелмейді, бала түзелмейді. Қазір жастар не істейді? Жастар неге бала келеді? Содан кейін мемлекетке қарап, мен көп балалы анамын, маған мынау керек, мынау керек, мынау керек дейді. Бірақ балалары қандай да бір жағдайға жетістікке жетсе, сен мені көтерген жоқсың, баламның ақшасына ортақ болма деген мәселе айтады. Бұл бір-біріне қарама-қайшы ұғымдардан туындап жатыр. Міне осыны жетілдірсек, біз бір жолға түсер едік. Біз тарихты ал, тарихқа қара деп отқан жоқпыз. Тарихтың тағылым алу керек. Тарихтан тағылым алмайынша жолымыз түзелмейді. Жақсы, түсіндім. Енді Қазақ бабалар институтына келсек. Бізде сұрақ негізгі. Бізде дәстүрімізде негізі дұрыс ниетпен басталған еді. Сонау ғасырлардан ата-бабаларымыз. Сол сүйінші деген нәрсе. Қазіргі таңда қалай қалыптасқан? Баланы орысша айтқанда выпискадан шығаратын болсақ, медсестраға міндетті түрде бір гүл,
шоколад береміз. Мұғалімдердің ата-аналарына, балаларымыздың ата-аналарына әрқашанда бір нәрсе береміз. 8 март былай тұрсын, 1 қыркүйек болсын, жаңа жыл болсын, кез келген дүниеде бірдеңе береміз. Мемлекеттік қызметте де әртүрлі праздниктарда бір нәрсе беріп отырады. Негізгі былай қараса пиғыл дұрыс сияқты адамдар. Дұрыс. Бірақ дегенменен осындай заңды дүниелер кейін кері заңдылықтарға алып келеді деп ойлаймысыз? Мысалы, сыбайлас жемқорлық адамның дәмету деген процесін қалыптастыру арқылы ертең дәметуін басқа жаққа бұрып алып кетеді дегендей. Егер мысалы мұғалім подаркалар алып беру міндетті емес қой. Бірақ дегенменен ертең мұғалім подарок алмайтын болса, сол жұмысқа деген қарым-қатынасы басқаша болады. Және де соның дәмету процесі кейін сыбайлас жемқорлыққа деген аппетиттерінің пайда болуы және оның өсуіне алып келеді деп ойламайсыз ба? Және де оны қоймай жатып, тағы сұрақ. Біз Қазақ балалар институты дегеніміз, ол кез келген содан кейін бізде тіпті қалың мал, сырға салу кезіндегі ананың сүті, бізде тіпті Тәуке ханның 7 жарғысына қарайтын болсақ, адам өлтірсең осынша төлейсің, ұрласаң осынша төлейсің, былай істесең осынша төлейсің деген тіпті көрсеткіштер бар. Осының бәрі қазіргі таңдағы заманауи жемқорлықтың заңдастыру процесі емес пе деген сұрақ қой. Негізі мына сұраққа былай жауап айтуға болады. Сүйінші беру бұл дала заңы. Біздің ата бабамыз емес, дала заңы дейміз. Дала заңы бар, ата баба заңы бар. Дала заңы сүйінші сұрағанға беру керек дейді. Иә, мысал үшін. Батаға жаңағы біреу жаңа жетістікке жетсе бата бер дейді. Жетістікке жеткен адамнан бата ал дейді. Жалпы дала заңы бар, ата баба заңы бар. Ата баба заңы мен дала заңы алшақ кетпеген, бір-біріне өте жақын. Ал енді егерде жаңағы айтып жатырмыз, сыбайлас жемқорлыққа апармай ма, осы біреу дәметпей ма деген сияқты. Біз өйткені адамдарды үйретіп алдық қой. Бірақ кез келген саналы ұстаз, саналы лауазым иесі, білімі жоғары, өзін қашанда жетілдіретін адам дәметпейді. Бұл өзін жетілдірмейтін, өзін өсірмейтін адам да қалыптасатын құбылыс. Әйтеке бидің мынандай сөзі бар. Шыңдағы жол дейді. Шыңдағы жол. Шың деген не? Биіктік, иә? Биіктегі жол тек төмен апарады дейді. Қараңыз, шыңдағы жол деп нені айтып отыр ол? Қызмет бабында отырған адам, егер де өзінің санасына салып, өзінің санасын жетілдіріп, үнемі жаңағы тәрбиесімен алыспаса дейді, анау шәкәрімді айтады ғой, өзгені көрме, өзіңмен алыс дейді. Міне осыны көрмесе дейді, ол өзін өзі тұңғиыққа батырады дейді. Бұл сөзде қараңыз, егер біз сүйінші беру керек екен деп қазақта салты бар еді, сүйіншіге деп, біз егерде оны әрі қарап соны дәметіп тұратын болсақ, әрине біздің сана сезіміміздің төмендегені. Кез келген адам өзін сана сезім, өзін тәрбие мен білімін қатар алып жүру керек. Егерде айтайық, біз қазір, мен студентпін. Ертең мен оқу бітіріп жұмысқа кірем. Жұмысқа кірген кезде мен жас маман ретінде өзімді көрсету үшін бірнеше жетістіктерге жетудің, енді шыңға өрмелеудің сатыларын салам. Сол сатылар салған кезде қателік жіберетін болсам, мен тұңғиыққа қайта құлаймын. Бірақ бізде айтады ғой, құқығың бар, құласаң қайта тұрып өрмеле дейді. Егерде өзі білімі, өзіне жаңағы жетерліктей білімге деген құштарлығы, ұят деген сезімді білетін болса, оны құрметтейтін болса, бұл дәмелену немесе сыбайлас жемқорлыққа апармайды. Біріншіден, екіншіден, ендігі уақытта тағы бір айтатын, мынау шетел зерттеушілері қазақтың тарихын зерттеген уақытта қазақта сыбайлас жемқорлық сонау тарихында бар екен деп тұжырымдама жасапты. Қазақтың тарихында, ата-баба тарихында сыбайлас жемқорлық деген болмаған. Бізде тек қана ақсүйек, қарасүйек деп бөлген әлеуметтік топтар болды. Әлеуметтік топтардың бұл жердегі көзқарас сыйластық ұғыммен келді. Ақсүйектер қандай болса да оларды құлдыққа,
Олардың жаңағы мынандай неге алуға, тұтқынға алуға болмайды, ол жазаланады деген сияқты ерекше құқықтармен қамтамасыз ет. Бұл заңды түрде қамтамасыз етілген. Ол заңсыздық емес қой. Сонда қай жерден біз сыбайлас жемқорлық көріп тұрмыз? Сол кездің өзінде мысалы ақсүйек, мынау кім десе, бұл ақсүйектің тұқымы немесе ақсүйек десе, сондай уақытта олар егерде халыққа дұрыс қарамаса, халықтың жағдайымен, өзінің жағдайымен халыққа бөліспесе, халық оларды сыйламаған. Халық мысалы хан, қазақта хан дейміз, қазақтың ханы халыққа тісін батырса, бір түннің ішінде қанды жалғыз қалдырып, ханның отауын бір түннің ішінде неге білдіртпей көшіп те кеткен кездер болған. Бірақ Абылайдың тұсында диспатиялық әдістер болды дейді ғой, қолданып. Өйткені онда жаңағы жоңғарларға қарсы тұру үшін, соғысу үшін мысалы диспатиялық әдістерді қолданып. Бірақ оған дейін халықтың ішінде көбісі данаға, биге, шешендерге көп көңіл бөлді. Хан өзінің қасында би институтын ұстады. Билер оның кеңесшісі болды. Би мемлекеттік қызметкер, сот ұйымдастырушы болды. Би сонымен қатар оның ақыл кеңесшісі болды. Қазір бізде ақыл кеңесшілердің орнында басқа адамдар отырған сияқты болып көрінеді. Халық неге сенбейді мемлекетке? Өйткені осыған дейін халық көп алданды. Халықтың сеніміне кіру үшін мемлекет әлі де көп жұмыс жасауы керек. Естейтін мемлекет керек деді президентіміз. Естейтін мемлекетті құру үшін қандай бағдарлама берді бізге? Біз не жасап жатырық? Бұл туралы үгіт насихат, қандай да бір жаңа сіздер айтқандай министрді ұсталып жатыр, әкімді ұсталып жатыр дейсіз. Басқа да ұсталып жатыр дейді. Оның барлығы осы бағытта істеліп жатқан жұмыс. Бірақ сен бүгін бір министр немесе ертең бір әкімді ұстап алып, мені ұсталды, мені соттадық деп халықты сендіре аласыз ба? Жоқ. Бұл уақыт өтуімен емделетін ем. Бірақ біз соны халыққа көрсетсек, оның халық шынайы түрін көретін болса, оның неге апаратынын өзгеге ұқтырсақ, сонда біз түзеле бастаймыз. Бірақ сыбайлас жемқорлықпен күресте біреуін ұстап, екеуін ұстап, үшеуін жауып, төртеуін атып, біз халыққа сенімге кіре алмаймыз. Бұл ұзақ процесс болып саналады. Сондықтан ата-баба дәстүрінен қашу, немесе ол басқа жаққа апарады деген сөзге мен өзім пікірім қарсымын. Оны ұстану санаға байланысты. Адамның сана сезімінің өсуі оның білім мен тәрбиесіне байланысты. Дейді, шындық, ақиқат дейді. Бұл адамның өне бойын енген тәрбиемен келеді дейді. Ал арман бұл түбі жоқ тұңғиық сияқты. Бірақ сол арманға жетуде кез келген қадам талап болып табылады дейді. Абылайхан демекші есіме түсіп кетті. Абылайхан өзінде де Қазбек бидің үлкен ұлы Бекболаттың өзі Абылайханға келіп еді ғой шауып. Иә. Үлкен претензиямен. Тіпті кейбір архивтарда оның басын алуға дайын болған деген әңгіме жүреді. Иә. Жай Бар. би кеңесі дегенде ғой. Енді сұрақ, қараңыз. Сіз саналы адам теориясын айтып отырсыз да. Бірақ саналы болу үшін сіз ол үлкен шың. Ондай адам менің түсінігімде ол 10 мыңнан миллионнан бір адам ғой. Сіз жоғарғы рухани азығы жоғары деңгейде айтып отырсыз да. Ал жүйе орташа көрсеткіштегі мамандар мен орташа көрсеткіштегі азаматтардан тұрады да. Ал жоғары деңгейдегі адамдар тіпті айтып отырсыз ғой, тәрбиесі берілген білім, адамзат қас жауы деп айтқан Әбу-Насыр әл-Фараби кезінде аз болған. Қаздауыс Қазбек би мен Абылайхан кезінде одан да аз болды. Абай Құнанбаевтың сөздеріне қарайтын болсақ, тіпті мүлдем қалмаған сияқты болады. Қазіргі теориялық тұрғыдан қарайтын болсақ, прогрессия бойынша тіптен одан да аз біз көздеп отырған азаматтар. Енді осындай кезде сіз айтып отырсыз, үкімет халықтың сендірту керек деп. Ал менің ойымша, қандай да бір қоғам өз-өзін өзгертпейінше, Құдай олардың жағдайын өзгертпейді. Ол халыққа байланысты сөз да негізі. Билік өйткені халықтан шығады, олар аспаннан түспейді деген. Осы жерде біз қалай
қандай заңдар немесе қандай бағдарлама немесе қандай институттарды дамыту керекпіз және не істеу керекпіз. Өйткені өлім жазасы біреулер көмектеседі дейді, көмектеспейді дейді, мен ол туралы келемін, бірақ дегенмен қалай бұл тығырықтан шығуға болады? Өйткені сіздің теорияңыз бойынша біз жоғары саналы адам жасау керекпіз, бірақ ол мүмкін емес, өкінішке орай. Өйткені ол миллионнан бір, 10 мыңнан бір болуы мүмкін, бірақ әрбір азамат жоғары саналы болмайды ешқашан, ешқай жерде болмағанда. Абай Құнанбай айтпақшы, күнде дым білмейтін адамнан жеңіле беремін деген сияқты ситуация ол бүкілінде болады. Дәл осы ситуацияда орташа азаматпен біз қалай жұмыс істей аламыз? Мынау сізге мынандай сөз айтайын. 21 ғасыр қандай ғасыр? Ақпараттық технологияның дамыған ғасыры. 21 ғасырда біз шыңға шығып алғандардың бәрі сол жерде отыр деп айта алмаймыз. Бірақ осының ішінде мүлдем сана сезімі төмен адамдар жоқ деп айтуға болады. Ол өте, жаңағы айтайық, 1000-нан біреу болуы мүмкін, бірақ 1000-ның көбісі орташа білімді дейік, білімі жаңағы орта деңгейде дейік. Бірақ орта деңгейде тұра беру міндет емес қой. Тұра беру заңдылық емес. Ал орташа деңгейдегі адамдар өссе, бала өссе мемлекеттің болашағы. Мемлекеттің болашағы отбасы, отбасында бала келеді. Бала ол адамдардың санын көбейтеді. Олай боласа, егер отбасы да тәрбиеленген бала ертең орташа, бірінші жаңағы төменгі саты, одан кейін орташа саты, одан кейін жоғарыға шыңдалады. Қазіргі отырғанда жоғарғы шыңға жетерліктей білімі бар адамдар аз дегенге келіспеймін. Өйткені қазір білімді адамдар өте көп. Жай ғана айтатын болсақ, көптеген білімді адамдарға мүмкіндік жасалып жатыр. Олар шетелде білім алып жатыр, өзінің тәжірибесін жоғарылатып жатыр. Енді кейбір жағдайлар бар, мынау жаңағы айтамыз ғой, қанағат жоқ, тойымсыздық жағдайында осындай әртүрлі қылмыстық әрекеттерге барып жатыр. Соның арқасында бір құмалақ бір майды шірітіп отыр деп айтуға болады. Міне осындай жағдайда шетелге кеткен кейбір жаңағы министрлеріміздің дейік па, қазір жаңағы ауқатты отбасының кейбір балалары жай ғана шетелде жүріп қылмыскер болып жатыр. Ал шын мәнінде оқу іздеп, білім іздеп, жаңағы жетістік іздеп кеткендер үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Біздің қазіргі мемлекетке сенімсіздік ұялатып отырған бағыттың бірі осы білімділерді бағалай алмауымызда. Білімділерді бағалап, олардың өсуіне жағдай жасамай, керісінше оларға тежеуіш қоюдың арқасында олар шетелге кетіп қалып жатыр. Шетелде үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Біреу банк, шетелдің Америка құрама штатында банк басқарып отыр. Біреуі экономикасын басқарып отыр. Біреуі тағы бір, бірақ осыны қарайтын болса, біз білмейтін біраз адамдар бар екен шетелде жүрген, кезінде Қазақстаннан кетіп қалған, өкпелеген деген сияқты. Бұл әрине адамда қандай бір отанын сүйетін адам үшін қиындық туғызады. Мысалы, мен сондайларды өзім естіп, көзіммен көрген кезде іштей жылаймын. Неге деген сияқты. Өйткені біздегі тежеуіштердің саны олардан көп болып тұр. Осы тежеуіштен құтылудың жолдарын ойластыру керек. Оның ойластыру жолы жастарға жол беру мәселесінде жаңағы айтып жатырмыз ғой. Біз жастарды сенімдіміз, жастар бүгінгі күннің негізгі жетекшілері дейміз, бірақ жастардың қасында сол жастарды сабырлыққа, қанағатқа шақыратын кеңесшілерді ұмытамыз. Кеңесшілердің қасында болуына мүмкіндік кейде жасамаймыз. Бір жасаған қателігі үшін бүкіл оның қызметін сарп етеміз. Қазір айтсақ, біреу көп жақсылық жасайды. Бірақ бір қателескен уақытта біз оны жоқ қылып жібереміз. Бұл біздің неміз? Біздің механизміміздің дұрыс жұмыс жасамай жатқандығы. Бірақ енді мынау жапондар айтады дейді ғой. Сіздердің бір жапон жігіті осы жаққа келіп кеткен ғалым айтыпты. Мен Қазақстанда 6 ай жаңа ғылыми жұмыстармен
командировкамен жұмыс жасадым келісіммен дейді. Сол кезде көргенім дейді. Өйткені бұны айтып жатырғаным, өзімнің туған ағам осы жапондықтармен жұмыс жасады. Сол кездегі оның айтқаны, білімсіздерді дейді, басшылыққа қойып, білімділерді оның бағыныштылар етіп қойғансыңдар дейді. Сосын ол білімді жаңағы өзін көрсету үшін қандай да бір әрекеттер жасаса дейді, оны бірден жазалап немесе жұмысын төмендетіп, оны төмен қудалайды дейді. Өйткені білімсіз емес, енді өзінің деңгейі төмен адам өзінен асып бара жатқанын көре алмайды дейді. Бізді қазақты құртып отырған қызғаншақтық, көрелмаушылық, қанағатсыздық, осы нәрселер бізді бүгінгі күнде төмен кетуімізге себепкер деп айтайық. Ал енді қазіргі уақытта ол қалай күресіп жатырмыз? Қараңызшы, жылжуымызды көрсетіп отырған мынандай жағдай бар. Осыған дейін 2000 жылға дейін қараңыз, лауазым иелеріне, бизнес құрғандарда өзінің туған туысқанын алып, жаңағы сыбайлас жемқорлықтың жылы көзбен қарау, оған жаңағы мүмкіндіктер көптеп беру, жаңағы кешірімді болу деген сияқтылар өте көп. Сіз қазір бір жерге барып жұмысқа орналасыңызшы, егер сіз сол қызметті алып жүре алмайтын біліктілігіңізді көрсете алмасаңыз, туысқаны болса да ол жұмысқа алмайды қазір. Өйткені біз түсіндік, жұмысты кім жүргізеді? Жұмысты жүргізу үшін, бизнесін алға домалау үшін, мемлекеттік қызметте өзіңді көрсетіп, әрі қарай жағдай жасау үшін біз енді қазіргі уақытта мысалы жастарға көп мүмкіндік жасап жатыр. Өзінің біліктілігін көрсете алса, ол жұмысқа алынады сөзсіз. Мен оған сенем. Қазір бұл халықта жылжушылықтың бір қадамы дейік. Біз айтамыз ғой, мынандай үлкен затты, оны шағу үшін, мысалы, шетінен ғана шағып, біз оны жеңе аламыз. Міне қазіргі уақытта біз осыны жасап жатырмыз. Осыны жасауда ғылыми еңбектер, қаншама диссертациялар қорғалып жатыр. Бірақ кейде сіздер сұрауларыңыз мүмкін, сол диссертациялардың жемісі қайда деп сұрамайсыздар ма? Сіздер де сұрайсыздар ғой. Мысалы, мен айтам, ғалымдар барлық теориялық тұрғыда дәлелдеп, механизмін жасап өткізеді. Ол ғалым ғана ғой, зерттеуші, алға шығарушы. Бірақ ол шаң басып архивте жатыр. Неге соны қолданбасқа? Өйткені тағы не тұр? Тежеуіш тұр. Сол тежеуіштен құтылудың басқа механизмін ойлап табу. Ал қазіргі уақытта мен айтам, енді мынандай жағдайда тежеуіштердің жаңағы онында заман өтіп баратыр. Өйткені халық түсінді. Қазір көбісі мемлекетке жұмыс істегенше өзінің жеке меншігіне жұмыс істеген жақсы көреді. Неліктен? Өйткені қазірдің өзінде телевидениеден күнде естиміз. Бәленбайыншылар зейнетақы алмайды екен дейді. Осы бір сөздің өзі халыққа қалай әсер етеді? Қазір жаңағы өзіміздің балаларымыз, ой, сіздер пенсия аласыздар, зейнетақы аларсыздар, бізге зейнетақы бөліп, сондықтан мемлекет өзімізге жұмыс істеуіміз керек. Жинап теріп өзіміздің ертеңіміз табу үшін мен банкалық жинақтарға жинақ салуым керек. Немесе оны мысалы теңге түрінде салғым келмейді, доллар түрінде, алтын түрінде, тағы бір биржаларға, акциялық жаңағы бағалы қағаздарға салғанды жақсы көріп. Қазір түрлі еңбек батыр. Кейбіреулері тіпті осы биржаларда жұмыс жасап, өзіне әжептәуір бюджет жинап отыр. Сондықтан қазіргі ұрпақтың, жастардың қазіргі жаңағы орта білімді дегеніне мен енді орта білімділер көп-ақ дегенге мен сене алмаймын. Олардың кейбіреулері басқару жүйесінен кейде жасқанғандықтан өзінің кейбір білімін көрсетпей де жатады. Өйткені бізге сабақ 37 жылғы репрессиялар біз үшін сабақ болып отыр. Не болды? Қазақтың қанша қаймақ қуылып кетті. Ал қазір сондайдан жастар осыны түсінеді. Жастар кейде өзінің білімділігін көрсетпегенде жай ғана ол мынандай өзінің жеткен жетістігін толық түрде көрсетпейді. Ондай адамдарды да көрдім.
Ол да өйткені жүйеден қорқады. Осы жүйе түзелетін болса, жүйе бізді қолдайтын болса, біздің халқымыз бірден өсер еді. Бірақ жүйедегі келеңсіздік, әділетсіздік әлі де жалғасуда. Онымен күресудің небір механизмдерін іске қоса алмай жатырмыз. Қазір алғашқыда осы сыбайлас жемқорлыққа байланысты мынандай шықты. Сенім телефоны дегенді білетін шығарсыздар. Сенім телефонына кім айтса да хабарлама алынатын, бірден тексерілетін. Қазір сенім телефонына қойған шектеу маған ұнамайды. Неліктен? Бұрын сенім телефонына атын айтпай-ақ, жөнін айтпай-ақ, хабарын берсе, барып тексеріп, хабарына жетіп, олар соны қарастыратын. Қазір сенім телефонда атыңды айтпасаң, өзіңді анықтап, оларға кім екеніңді білдірмесек, сенің хабарың қарамайды да. Бұл нені білдіреді? Тағы тежеуіштің қойғандығы ғой. Неге басында осы қабылданды да, бұл қазір неге іске аспайды? Біздің әлі де болса сорақылықтарымыз осынан көрініп тұр. Мысалы, айтайық, жаңағы жылы көзбен қарау деген көп қазақта, біздің қоғамымызда. Осы ақша беріп байып тастамаса да пара дейміз, басқа дейміз, жылы көзбен қарау деген жағдай бар. Жылы көзбен қарау дегенде ол кәдімгі анау ғылымда айтып жүрген, кітапта жазылып тұрған жылы көз емес, ол басқа. Ол басқа болғанда қандай? Жылы көзбен деп туған туысқанына қарап атқан жоқ. Кім ақшаны көбірек берсе, соған жылы көзбен қарау болып тұр қазір. Ал біреулер еңбек етіп жүр, мен дейді, міне айтайық, 500 мың жалақы алып тұр біреулер. Бірақ оның талабы, мынау оның алдында тұрған адамның талабымен бірдей болып тұр. Мен соны мен де атқара аламын деп ойлайды өзінше. Енді соның орнына таласады. Ол бізде қызғаншақтық, көрелмаушылықтан туындап тұр. Сөйтеді, 500 мың зарплата алып тұрып, тағы да бір 2 ай қинала тұрамыз, зато мен осы бір жаңағы пара беріп өтіп кетсем. Сосын мен судан ақ сүттен тазам дейді. Бірақ кейбіреулері ұқпайды, қазақта мынандай сөз бар. Қарыз дейді. Мойындағы қарыз. Жаңағындай сен біреудің еңбегін жеу, бұл 7 атаға ұласады дейді. Орыстар 7 поколений деп айтып атады ғой қазақтар. Біз оны ұмытқанбыз. Қазір қараңызшы, кезіндегі керемет бай болған адам бір күннің ішінде кедейлікке ұшырап жатыр. Оны қалай деп ойлайсыз? Мысалы айтайық, керемет бай адам болды. Оның бір баласы болды, немесе 2 баласы болды. Ол балалары оның ақшасын шашып тұрып жұмсайды. Наркоман кім? Солар. Ойын жаңағы лудомандар дейміз, кім? Солар. Неге? Деген сұрақ қой. Сосын айтады, әкесі оның осындай, шешесі оның текті жерді, білімді, санал, бірақ баласы сөйтіп жатыр дейді. Бірақ соны сол кісілер түсініп тұр ма? Түсінбей тұр. Сен қаншалықты арам жолмен ақша тапсаң, сол арам ақша сенен солай өтіп кетеді. Ол қалай өтіп жатыр? Біреудің баласы наркоман болып өтіп жатыр, біреу лудоман болып өтіп жатыр, біреу тағы басқа болып өтіп жатыр. Алған сенің қосымша тапқан табысың, қосымша тапқан табыс деген уақытта жаңағы өзіңнің ақшаңнан басқа адал емес жолмен тапқан ақшаң солай кетеді. Бірақ оны сол адам соны тауып отқанын түсінбей отыр. Егер соны біз соның санасына құятын болсақ, ол ертең ондайдан бас тартады. Неге бізде наркомандар көп, неге бізде лудомандар көп? Өйткені жаңағыдай пара алушылар көп. Пара алғандардың бәрінің жағдайы сондай. Бұл лудоманмен, наркоманмен тыйылмайды. Ол ұрлық болуы мүмкін, жаңағы тағы басқа жағынан немесе денсаулық жағынан ақсауы мүмкін. Бәрібір алынған ақша бір жақ оң жағымен алса, сол жағымен шығады. Сол жағымен алса, оң жағынан кетеді. Ал сенің тапқан 80 мың айлығың, жаңа мен айтқан 85-пен де күн көре береді деген. Ол жаңағы адал еңбек қызметінің тәтті нанын жеу деп аталады. Енді сұрақ тамамындай керек. Бүкіл осы дүниелерді толықтай шешпесе де көмегін тигізе алатын дүние бола ала ма өлім жазасы? Қазіргі уақытта өлім жазасы қажет деп те ойлаймын.
бұл негізі пікірге мен осы бір келгеніме бір айдай көлем болды. Осы пікірді өзім көп ойландым. Себебі осы пікір бойынша біраз жұмыс жасадым. Көп лабораториялық зерттеулерді оқып шықтым, қарап шықтым, танысып шықтым. Сол кездерде мынаған тірелдім. Жаңа мен айттым, адам өмірінде 3 кезеңнен өтеді деді. Бірінші отбасындағы жаңағы өмірі, екінші біліммен ұштасқандағы мектеп қабырғасындағы өмірі, одан кейінгі қоғаммен байланыстағы өмірі болады екен. Осы кездердегі жағдайды қарап отырсақ, қазіргі мынау мыңжылдықтар мен одан былай қарайғы халықтың психологиялық тұрақтылығы жоқ. Психологиялық тұрғысынан, педагогикалық тұрғысынан, адами тұрғысынан, моральдық тұтынуынан қарасақ, адамдар қорқақ, батылдық жоқ. Олар психологиясы жағынан болмасын, моральдық тұрғысынан болмасын, тұрақсыз. Мұндай жағдайда өлім жазасы олар үшін сілкініс болады. Олар қорыққаннан мынаған бармауға, өзін өзі ұстауға үйренеді. Сондықтан да өлім жазасын қайтарудың тағы бір жағдайы деп отырғанымыз, қазіргі отбасында болатын және мынау әсіресе балаларға жасалып жатқан зорлық зомбылық мен өте қатты қиналдырады. Мұндай азғындар ештеңенің арасында тоқтамайды. Оған бәрібір қайда барса. Сондықтан азғындыққа барып жатыр. Өйткені оны әйтеуір бір қартайғанда өлім келгенде бір өлермін деп ойлайды. Оған дейін қалай өмір сүріп жатыр, оның ақшасы бар ма, жоқ, ол вообще ешқайсысын көз алдына елестемейді екен. Сондықтан олар зорлық зомбылық не істеп жатырмын дегенге қарамайды екен. Сондықтан да оларды үркіту арқылы кішкене тоқтау салуға болады деген ойда мен өлім жазасын қайтару дұрыс деп ойлаймын. Бұл бірден. Енді екіншіден қараңыз. Халық қазір айып төлеуден, салық төлеуден қиналып келе жатыр. Уақыт өткен сайын салық та көбеюде, айып салу да көбеюде. Бірақ айып салу бұл дұрыс деп ойлаймын. Адам, ақылы, саналы адам осындай бірнеше рет материалдық шығынға ұшыраған кезде ол өзін тежейді. Өзіне тежеуіш қоя алады, сақтана алады, қорғана алады. Ал енді санасы жоқ адам зорлық зомбылық жасап жатқандар осылар болып саналады деп айтуға болады. Өйткені олар бұрынғыдай өлім жазасымен қорқыныш жоқ қой. Олар әйтеуір бір өлім қойшы дейді. Осындай бір мынандай салғырттыққа салынған. Сондықтан бұл жерде өлім жазасын осындай жағдайларда қайтару қажеттілігі болып тұр. Қазіргі уақыт талабы, мысалы айтайық, соғыс кезеңінде Конституциядағы еңбек ету құқығын алып тастап, орнына еңбек ету міндет деп қойды ғой. Неге біз соны сол сияқты әдіс қолданбасқа? Уақыт талабына сай өлім жазасын қайтарсақ. Оның ішінде жаңағы отанын сатқандар үшін, осы сыбайлас жемқорлыққа барғандар үшін және балаларға деген зорлық зомбылық жасаған үшін. Мысалы осы қылмыстардың ішіндегі қазіргі ауырлары осы адамдарды түңілдіріп, қазір отбасы үйдің алдындағы алаңға қараусыз баланы ойната алмайды. Сондай заманға жеттік. Сол үшін қандай да бір уақыт шектерінде өлім жазасын қайта қосу керек деп ойлаймын. Енді мынау сіз жаңа бір сөзіңізде айттыңыз. Тәуке ханның тұсында құн төлеу институты болды дедік. Мысалы, кеңес үкіметінде бұл құн төлеуді қылмыс деп санап, ол кеңес үкіметінің декретімен алынып тасталған болатын. Бірақ сол құн төлеу институты не үшін енгізілген деген сұрақтың маңыздылығын ешкім түсіне қоймайды. Соның маңыздылығын айтып кетейін. Құн төлеу институты енгізілудің себебі, қазір мысалы отбасында айтайық, отағасы, немесе енді отапасы дейміз, мысалы қазақтардың сөзімен, әйел адам немесе отбасының бір мүшесі
сотталатын болса, көп адамдар теріс айналады. Бұл бір. Екінші, материалдық шығынды ешкім өтемейді. Айтайық, мына отбасына материалдық шығын келді. Сол отбасына келген қылмыс жасалып, сотталды, бірақ сол отбасының материалдық шығынын біреу көтерді ма? Көтермейді. Ал құн төлеу институты кезінде Тәуке ханның тұсында бұның енгізілудің себебі, мәні мынада болды. Қазіргі уақытта да, тағы да айтамын, біз соттаған уақытта жаңағы қылмысқа жаза тағайындау, бұл келесі бір қылмысты жасамаудың алдын алу, оған тәрбие беру дейміз мақсаты де. Бірақ ол жаққа барған адам түзеліп кеп атқаны жоқ. Мысалы, қазақ қоғамында осындай, ол қайтадан өзінің адамгершілік санасын ұмытпас үшін, оны адамгершілігінен жойып жібермес үшін, анау шығын келген отбасына көмек қолын созу үшін оған құн төлеу институтымен айырбастауға болады деген мүмкіндік берген. Бірақ мені құн төлеу институты бар, сен құн төле деп оны қоя бермеген. Екі жақ егер би өзінің сот шешімінде екі жақты келістіре алса, онда құн төлеуге келіскен. Құн төлеуге келіспеген уақытта жаңағы айыпталушыны жәбірленуші тарапқа беріп, ерік өзіңде қалай жұмсайсың, құл қыласың ба, жоқ басқа қыласың ба, сенде деп оған берген. Бірақ бізде көбісінде мынау орыстар, сосын шетел зерттеушілері зерттеп жазған ғой біздің тарихымыз. Сол кезде олар бұрмалауға көп ұшыраған. Сондықтан оның мәнін түсіне бермейді. Ал қазір мысалы айтады ғой, мынау сіз шешен халқын қараңызшы. Шешен халыққа қандай қылады? Олардағы біздің кезіндегі ата-бабамыздың салты сақталпаған. Қанға қан бер, жанға жан бер. Кейде тіпті кешірім сұрап, бүкіл ақсақалдар басын иіп, олардан құн төлеуге мүмкіншілік сұрайды. Қазірдің өзінде бар. Ал біз жаңағы ойбай әмеңгерлік деген дұрыс емес, қанға қан құн төлеу деген дұрыс емес дейміз. Ал біз айтайық, мына адамды біз 5 жылға соттайық, 8 жылға соттайық, 10 жылға соттайық, ол қайта тәрбиеленіп келеді дегенге сенімдісіз бе? Оның тұратын жері бөлек, жүретін жолы бөлек болады. Ол қанша зардап шегеді, сосын адамгершілігіне мүлдем жойылады, келеді де, ол тағы или өзі қамауда қалып, өзін-өзі қамап, саналы адам өзін қамауға салып, адамгершілігінен жаңағы жұрдай болып, елге көрінбей, көлеңкеде өмір сүреді. Немесе басқа жағдайға тағы душар болады. Ал сондай кезде, мысалы, құн төлеу арқылы, неге, мысалы, әйелдің құны 500 қой, еркектің құны 1000 қой деген. Еркектің құны 1000 қой деп, әйелдің құқығын таптағандық емес. Ол жерде еркек ер адамның отбасы үшін жауапкершілігінің жоғарылығын көрсетіп тұр. Әйел адам ер адамға қарағанда отбасы үшін ондай жауаптылықпен қарастырылмайды дейді. Бірақ соны пайдаланып кеткен біздің өзге зерттеушілеріміз, өзге елдік не дейді? Әйелдің құқығын жерге таптаған дейді. Қазақ әйелдің де, ананың да, қыздың да құқығын жерге таптамаған. Оны қызын төріне шығарған, әйелінің жағдайын жасаған. Ал бұндай жағдайда бірақ әйелі отбасындағы тәрбиенің негізгі тыл деп есептеген, негізгі бастаушысы деп есептеген. Сондықтан да құн мәселесі осы әлеуметтік мәселені шешкен. Екінші, қазіргі уақытта әлеуметтік мәселені мемлекет ақшамен ғана шешеді. Соған келісесіз бе? Да. Келісуге. Ақша не істейді? Түк те істемейді. Отбасына ақша ештеңе де бермейді. Ол бір күндік, оның ішінде мынау қазіргі халықтың санасында әлеуметтік мәселе бойынша бір қандай да жәрдемақы, сыйақы алатын болса, оны бір пайда көреді. Адамдар бұндай сана сезімнен арылатын кез келді. Қазір 21 ғасыр. Бұл пайда емес, саған қатарыңа қосылып кетуге берген үлкен мүмкіншілік. Біз оны пайда көреміз. Оны жинақтап, не баламызға бермей, не басқаға бермей, не той жасаймыз, не көлік аламыз. Біз баламызды жетілдірмейміз. Кейде көп сондай отбасылар да бар. Сол үшін мемлекетте
әлеуметтік мәселені шешуге келгенде басқа механизм керек қазір. Отбасын көтеруге не істей алады мемлекет? Қандай көмек бере алады? Ол көмек қандай бағытта жүру керек? Ақшамен ешкімді тәрбиелеп оқыта алмайды. Осыны түсінбей жатырмыз біз әлі. Осы жолында жұмыс жасау керек. Осы туралы жұмыс жасау мәселесі туралы бағыт бағдар ұсынысты айтып келеміз, бірақ бұл ұсыныс әлі қабылданбай келе жатыр. Қазақ қоғамы кезінде әлеуметтік мәселені бірден шешіп тастаған. Қалың мал дегенді айтып қалдыңыз. Қазіргі мысалы біреу, ойбай маған қалың мал деп, енді бұрынғы сөзбен айтқандық қой, бірақ қалың мал не үшін берілген? Әкесі айтады, мынау 3 қызды асырап тұрмысқа берген, жақсы тәрбиемен ата ана жұмаққа барады деген діни ұғым бар. Бұл ұғым қайдан шыққан деген мәселеге кеп тірелеміз. Бұл ұғым осы отбасында дүниеге келген қызды құрметтеп, қыз өзінің үйі дейді, отбасына кеткенше оны жаңағы барлық мүмкіншіліктермен барын үйрету. Мысалы, анаға оны бүкіл үй тұрмыс тіршілігіне үйрету тәрбиесі тұрса, әкеге оның адал жар болу қандай болу керек. Жаңағы қызмет жасау деген не екенін түсіндіру әкенің міндеті болады. Ал енді оған жасау беру, оны ұзатып шығарып салу әкеге міндет. Ал оған берілетін жаңағы қалың малды біз айтамыз, ойбай, ескінің көзі дейміз. Ол қызды асырап жеткізген үшін ата-анасына берілетін көмек. Өйткені оның артынан жасау бару керек. Оны біз түсінбейміз. Қазір бізде мынандай жағдай бар. Жастар үйленсе, діни тұрғыда некесін қиятта, өздері сол дінде бар ма, осы дінді мойындай ма, онда шаруалары жоқ, бірақ мақыр сұрайды. Оған қалай қарайсыз? Мен мысалы, ол мақыр сұрау деген нәрсе негізі арабтарда бар. Қазақтарда болған, бірақ ол былай делінген. Қазақтарда не істеген? Қазақтарда ер азаматтар отанын қорғауда, өзіңіз қарасаңыз, Қазақстанды бір емес бірнеше мемлекет шекаралас. 5 мемлекет шекаралас қорғап тұр. Қазақ хандығы өмір сүрген кезеңде осы мемлекеттердің ортасында тұрып, өзінің жерінің кеңдігін сақтап қалған ұрпақ үшін. Ол осыны қанымен, жанымен, найзасының ұшымен сақтады дейді. Осыған келгенде өзіңіз қараңызшы. Осындай жағдайда жүргенде қалай біздің дәстүріміз, салтымыз біздің қазіргі өмірімізге кері келеді деп ойлайсыз? Келе алмайды ғой. Біз оны ұғынбай жатырмыз. Оны ұғындыратын адам керек бізге. Бірақ енді жаңағы тәрбиемен бірге беру керек деп атқан негізгі себеп айту негізі де содан болса керек. Негізі мәдениет деген немен келеді, немесе мәдениетті қалай түсінесің деген сұрақ туындайды. Мәдениетті білім мен тәрбиенің ұштасуы деп түсіндіру керек. Кез келген мәдениетті адам, ол бірінші адамгершілік турасын ойлайды. Адамгершіліктен кейін бар, ол заңға қайшы емес екендігіне көз жеткізеді. Сосын барып сөйлейді, сосын барып әрекет етеді. Ал енді мәдениеті жоқ адам, оларға жаңағындай кейде айтады ғой, мынау айтады, адамды малға теңеп жатады кейде. Енді біз жаман сөздер айтып жатады ғой, сонда малға теңеп жатады. Өйткені ол санасыздықтың белгісі дейді. Ана санасыз адамда қандай мәдениет болуы мүмкін? Өзіңіз ойлаңызшы. Сондықтан да ата баба дәстүрі өз мән мағынасында қолдану керек. Оны жетілдіру керек. Қоғамды сонда жетістікке шығаруға. Бірақ бізді осы сыбайлас жемқорлықтан құтқаратын бағыттың бірі біз үшін ұлттық дәстүрімізді сақтап қалу, оны жетілдіру, оны ұштастыру қазіргі біліммен. Сондықтан бұл жерде ұлттық құндылықтарды жетік меңгерту қажет дейді. Мысалы, қазіргі жағдайда цифрлық технология дамыды. Цифрлық технология жастарға не беріп жатыр? Оның минусы да бар, плюсы да бар.
өзіңіз білесіз. Біз қаншама халық алданып та қалып жатыр. Бірақ осы цифрлық технологияны кім ойлап тапты? Адам ғой. Егер ондай ойлап тапса, адам одан қорғанудың да ойын технологиясын ойлап табады. Сондықтан да мынау керек емес, мынау қажет емес деген нәрсені қойып, оның жақсы жақтары мен оның қорғанудың әдіс тәсіл механизмдерін ойлануымыз керек. Сонда біз жетістіктерге біраз жағдай жасаймыз. Қазіргі уақытта енді көбіне мен бірін айтып біріне кетемін, дегенмен де ең басты нәрсе бала кездегі тәрбие беру, мектептегі білім мен тәрбиені ұштастыра отырып жасөспірімнің бойына сіңіру, одан кейін құндылықты біз қазір тіл деп жатыр ғой. Жалпы ұлттың ұлт болуы тілінен дейді. Тілін дамытуда, оның сол тілде білім алып әрі қарай жетілуіне мүмкіндік жасау. Бірақ өз қазақ тілін ғана біл, өзге тілді білме деген сөз емес қой. Өз тіліңді құрметте дегенді білесіз ғой. Міне сондай жағдайда біз жасөспірімді осыған сіңір. Ал енді мектеп табалдырығынан кеткеннен кейін адамның бойында ұлттық құндылықты сақтап үйрету керек. Айтамыз, қолымызға цемент жасайық. Цемент пен құмды суды араластырғанда бұл балалық шақ дейміз. Жасөспірімге келгенде ол әлі қатпаған дүние. Ал сіз қоғамға араласқанда ол қатып қалған. Егер де біз балалық пен жасөспірім кезде сіңірмеген нәрсені қатып қалған дүниеде түзете алмаймыз. Өзіңіз қараңызшы, қазақ құрт жаяды. Құрт жайғанды көрген шығарсыз. Қолға салсаңыз, қолыңыздың 5 саусақ ізі қалады, домалатсаңыз домалақ болады. Жайдыңыз. Кепкеннен кейін сіз оны түзете аласыз ба жаңағындай? Жоқ. Себебі біз жаңағы 3 шақты есте мықты сақтауымыз керек. Балалық шағы, жасөспірім және қоғамға араласқан құндылықты білдіріп отыруымыз керек. Міне сол кезде сыбайлас жемқорлықпен күрестің тағы да қадамдары алға жылжиды. Әйтпесе біз жылжымаймыз, тұрып қаламыз. Қазіргі уақытта енді үгіт насихаттарды көбейтіп жатырмыз. Үгіт насихат жұмыстарымен қатар парасаттылық, адамгершілік, мәдениет саласында көптеген практикалық іс-тәжірибелерде кездесулер ұйымдастырып жатырмыз. Ғалымдардың, ұстаздарының қолдан келетіні осы. Тәрбие беру, мәдениетке үйрету, білімге құштарлығын ояту, жетілдіру, тағы басқа. Ал енді әрі қарай оны жетілдіретін де басқа да біздің мемлекетіміз болып табылады. Мемлекетте жұмыс істеп жатқан лауазымды тұлғаларымызға, лауазым иелеріне, қызметшілерге патриоттық сезімді оятсақ, оларды осыған жетілдірсек, олар да ойланып қалуы мүмкін. Бірақ мемлекеттік қызметкерші лауазым қайдан шығады? Сол үйреткен ұрпақтан шығады. Сондықтан бәрі айналып келгенде өзіңіз айтқандай дөңгелек дүние болып шығады. Сәуле ханым, айтылған ойларыңызға көп рахмет. Кез келген дүние бірден реттелмейді дегендей ғой. Тіпті ғылыми тұрғыдан қарастырсақ, ол эксперимент, қатемен жұмыс, кейін бір продукт болады. Оның өзі плюстар болады, минустар болады. Дұрыс айтасыз. Қарапайым қазақ тілімен айтатын болсақ, көш жүре түзеледі дегендей. Кім біледі, мүмкін бір 5 жылда, 50 жылда болсын, белгілі бір біздің айтып отырған теориялар мүмкін жүзеге еніп қалатын шығар, енбейтін шығар. Бірақ дегенмен түбінде сыбайлас жемқорлықты жеңбесек те азайту және де ең бастысы күресу керекпіз. Күрес тоқтатуға болмайды. Жеңілетін болсақ та күрес тоқтамау керек. Тоқтамау керек. Сондықтан да сізге көп рахмет. Сіздің жұмысыңызда, ғылыми жұмыстарыңызда, мұғалімдік жұмыстарыңызда сәттілік. Кейіңізге тағы да рахмет. Көрермендеріңіз сіздерге подкастымыз ұнайды деген үмітте. Аман, сау болыңыздар. Сіздерге де сәттілік. Сау болыңыздар.